Автор Ильяс Уалиев. Санат шағын және орта бизнес. Дереккөз Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрінің блог-платформасы. Қайырлы күн. Қазақстан Республикасы мемлекеттік рәміздер туралы заңының 6-шы бабында мемлекеттік елтаңбаның қолданылуы мен орналастырылуы жөнінде нақты жазылған. Заң бойынша елтаңбаның мемлекеттік емес ұйымдардың және ондағы лауазымды тұлғалардың бланк, мөр және басқа да реквизиттерінде қолдануға тыйым салынады. Құқықтық актілер туралы заңның 22-ші бабында мемлекеттік елтаңбаның құқықтық акт реквизиттері құрамында міндетті түрде болуы туралы нақты талап қойылған. Мемлекеттік емес ұйымдар қызметін атқару кезінде мемлекеттік рәміздерді, соның ішінде елтаңбаны бейресми құқықтық актілер мәтінінде қолдана ала ма? Құрметті Ильяс, Қазақстан Республикасы құқықтық актілер туралы заңының 1-ші бап 19-шы тармақшасына сәйкес құқықтық акт құқық нормаларын немесе жеке дара билік ететін құқықтық нұсқамаларды қамтитын белгіленген нысандардағы жазбаша ресми құжат. 2014 жылы Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрінің бұйрығымен бекітілген мемлекеттік және мемлекеттік емес ұйымдарда құжаттама жасаудың және құжаттаманы басқарудың үлгілік қағидаларын бекіту туралы типтік ереженің 18-ші 19-шы тармақтарына сәйкес Қазақстан Республикасының мемлекеттік елтаңбасы мемлекеттік ұйымының құжат бланкінде бейнеленді. Таным белгі, логотип не тауарлық белгі Қазақстан Республикасының мемлекеттік елтаңбасы бейнеленген бланкте орналастырылмайды. Қазақстан Республикасында рәміздерді қолдану тәртібі бұл 2007 жылы 4-ші маусымда қабылданған рәміздер Қазақстан Республикасының рәміздері туралы конституциялық заңда айқындалған. Рәміздер міндетті түрде, егер де біз қысқартып айтатын болсақ, міндетті түрде мемлекеттік мекемелердің, мемлекеттік институттардың және мемлекеттік құрылымдардың қызметінде пайдаланылатын рәміздер. Ал мемлекеттік ғимараттарда, мемлекеттік жоғары лауазымды тұлғалардың кездесулерінде рәміздер қолданылады. Бұл рәміздерді коммерциялық сипатта немесе мемлекеттік емес бір пайда табу мақсатында немесе пайда табуға бағытталған кәсіпорындардың қызметтерінде рәміздерді пайдалануға болмайды.